Ал мына жерде жауырынды сындыру деген тастасыз. Тек кім қыс көрсеш енді. Ал бисмилла. Екі қол мен бір қол ғой. Оо. Жоқ, бұны мен бір қолмен сындыру ғой, бір қолмен. Қазір көрісті. Жоғалтамыз, жоғалтамыз. Мал бурап сындырам дейди энди ага. Жилик па? Кандай жилик ата? Эң осал жилик. Сонун сындырамайды ғой. Ортан жилик. Сонун сындырамайды да? Ия. Ой, мен. Қайсы көрсетеді, көрсетші. Жеген күшті де. Саяхат аға менде тағы бір жилікті берді. Амада суарымыз қоймайын деп отыр ғой енді. Ой, бу, мына қара. Субханалла, мінекі. Сындық жігіт екен. Бұрап сындыру деген. Қолағай алыптар сайысын өткізіп жатырмыз енді. Тұңғыш сайысты өткіздік енді. Осы мен документ жинап мен парламент мәжілісіне. Мен жаңа қысып сындырдық қой, бұл негізі мына қолдың мынадай қарымына байланысты ғой, мына қолдың қарымы. Бүйтіп бүктеп жібересің мына қолдың қарымын. Жаңа ғана жілікті бұрап сындырып жатыр ғой, о да қолдың қарымы енді. Жет жегеннен кейін адамда қайрат болу керек қой. Енді мынау жауырынның мына басы ғой қазан шұңқыр, мынау ілмегі ғой. Осыны бұрын кезде былай тұрып бүйтіп ұрып сындырады екен міне. Деген кезде тарс еткен кезде мынау ұшып барып керегенің басына кіріп кетеді дейді. Қазір оны шағатын қайда шама міне. Бір ұрпақты аздық деген сөз. Мынаны қысып шаққанымыз ба, мынаны әлі ұрып тарс еткізіп шаға алмадық. Кедейдің күресінде дейді, шала мұжылға сүйек жатады дейді. Байдың күресінде толық мұжылға сүйек жатам дейді. Ол не дегенде бар ғой, анау бірде менің сырапна мұқиятсыздығына қарап отылған айтылғанда, өзі кедей адам өзі мұқият бір нәрсені сырап қылады демекші ғой. Мынау Тарбағатайда Башбай деген кісі болған ғой. Қойының санын білмейтін, сиырының санын білмейтін. Сол адам жілікті бітеу тастасаң ренжиді екен. Жілікті бітеу тастасаң шақпайды. Ренжиді. Шағып майын жейді екен. Ауқатты адамның әңгімесі ғой. Иә, иә, иә. Ол бар нәрсе.